Досым, осы чё делаешь дегенде мягкий знак бола ма? Кітап оқып отырған көріп отырсың ғой, мазамды алмашы, брат. Досым, көмектесіп жатсаң нең кетеді? Бір әп-әдемі қызбен сөйлесіп отыр едім. Менен қарағанда орысшаң чисто плотный ғой, айтып жүрші. Шыдан кейін мягкий знак келеді. Ол не ғой досым, сосын ты мне понравилась дегенде мягкий знак бола ма? Иә, болады. Ал анау, что вечером делаешь дегенде ше мягкий знак бола ма? Латын әрпімен жазсаң осы рахат, ешқандай мягкий знак керек емес, оңай болады ма? Жазшы латын әрпі. Мынауың жақсы екен, қиналмайсың, иә? Шака, сен бағанан бері жігітпен жүресіп отқан білесің ба? Қой Виктор деген қызың аты емес па? Қойма, жігіттің аты ғой, позор үш. Туған ел. Бұл кішкентай үйімнің табалдырығынан басталады. Оның жұпар атқан жусаны жүректей болып, желмен үліпілдей соққан қызыл гүлдері кеудеңде. Ағай болса, мынаның құйрығы бар ма әлде жоқ па? Білмеймін, өзің жаз. Туған ел. Бұл кішкентай үйімнің табалдырығынан басталады. Содан шексіз қияға өрлеп кете береді. Желмен лүпілдей соққан қызыл гүлдері кеудеңде. Ағай, мұның басында акут бар ма әлде жоқ па? Білмеймін, өзің жаз. Ой, айтасыңыз, неңіз кетеді тура бір. Қалай нем кетеді? Жаттап алатын уақытың болды ғой. Осы диктантты 2005 жылдан бері жазып келе жатырсың. Сен мектеп бітірсін деп, осы мәтіндерін ауыстырмай жүрсің, бар шық. Келесі жол тапсырасың. Давай, брат, онда қауырдамыз. Әкесі қысаға. Давай, братчик. Досым мынауың кім? Бірге оқығанда. Кет. Давай, брат, қауырдамыз. Әкесі қысаға. Досым мынау кім? Бірге оқ. Досым мынау кім? Бірге оққан однокласс. Басына. Брат, қауырдамыз. Досым мынау кім? Давай, брат, онда қауырдамыз. Досым мынау кім? Бірге оққан однокласс ең ғой. Айтайын сендерге кимеңдер деп. Гүлдің гүл қоймаңдар ғой, мақұл жарайды, вареньенің жанында тұра берсеңдер, тұра беріңдер. Бірақ адам шақпасыңдар. Жылап жатыр ғой үйлердің бәрі. Құрына класстастарыңды алда кеттіңдер. Сап-сары киініп алсыңдар, бәрі билайында жұмыс істейсіңдер. Бәрін ал, құрт жеш. Тағы бар ма? Қарындас, кеудеңді жап. Қазағыма болады барлығы жат. Қарындас, саныңды жап. Кеуіңе еркеле, көңілін тап. Қарындас, қолыңды жап. Аяғың жап. Сосын, не жауға болады? Банк жап. Қыстың күнше, соленый огурцы, помидор. Қазір базардан алсаң арзан болды. Қыста жейсің зато. Сосын қыстың күн терезені жабу керек, сквозняк. В общем, жабатын нәрсе көп.